Нұротан партиясының 18-ші съезінде белгіленген міндеттемелер ауыл аймақтарда да кезең-кезеңмен жүзеге асырылады. Бұл туралы өңірлік коммуникациялар қызметінде өткен брифингте Ұзынкөл ауданының әкімі айтты. Қайрат Әбішев әлеуметтік саланы қолдау бойынша атқарылатын істердің жоспары жасалып та қойылған мәліметті, елді мекендерді сапалы ауыз сумен қамтып, газ тарту мәселесіне басымдық берілетінін жеткізді. Қайрат Әбішев өзінің баяндамасын ауданның әлеуметтік экономикалық даму деңгейін анықтайтын көрсеткіштерден бастады. Өсім бар, әсіресе ауыл шаруашылығы саласында, көлік логистикалық инфрақұрылымын тиімділігін арттыру бағдарламасына сәйкес, жайылым жерлерді суландыру жұмыстары жалғасуда. Жергілікті фермерлер республикалық бюджет есебінен асыл тұқымды ірі қара санын көбейтуде, сондай-ақ экспорт үлесі де артуда. Біздің аудан егін жер ғой. Құнарлы жер, сондықтан біздің жердің көбі егінмен егілген, мал ұстайтын жер өте көп емес. Бірақ қазір біз айтып отырмын ғой жаңа, Абай агро площадка, откорм площадка істеп жатыр. Мынау кім молочный товарный ферманы Тойсай салып жатыр. Оның сыртына Туу, Ряжский, мың басқа откорм площадка істеп жатыр. Биыл біз жоспарымыз 800 басты экспортқа жіберуге. Экспортқа жіберетін ол бағдарлама сыбаға бағдарламасы да соған байланысты, мынау породный преобразование да соған байланысты. Жаңа мен айтқан біздің жоспарларымыз бойынша породный преобразование 34%-ға жеткізу, сыбаға бойынша 160, біз биыл 5 бас алсақ 18-ші жыл биыл жоспар бойынша 161 бас аламыз деп отырмыз. Елбасының Нұр Отан партиясын съезінде берген тапсырмасы аясында ауданның даму деңгейі қандай болмақ? Әкімнің сөзінше, аудандағы басты проблема ауыз су мен газ. Көгілдір отын ауданға тартылу қаражатқа тіреліп тұр. Себебі газ құбырын 120 шақырым жерден тарту керек. Ал ауыз су мәселесі он шешімін табуда. С водом Ершовского водопровода мы увеличим до 50% обеспеченность водой. Ершов су құбыры арқылы ауданды 50%-ға дейін сумен қамтимыз. 39 елді мекеннің 8-і орталық су құбырына қосылған. Ал қалған ауылдар суды құдық, ұңғымалар арқылы алуда. Ершов ауылында су құбыры желілерінің құрылысына 2019-2020 жылдар республикалық және облыстық бюджет есебінен жобаны жүзеге асыруға қаржыландыру көзделген. В селе Варваровка пробурена скважина. Аудан әкімінің айтуынша, көп балалар мен аз қамтылған отбасыларға қолдау басты назарда. Азық-түлік және күнделікті тұрмысқа қажетті заттар оларға берілуде. Ал баспана мәселесі бойынша ешбір шешілмеген сұрақ ауданда жоқ. В районе многодетных, малообеспеченных семей, которые не имеют жилья собственно или арендуют или живут во временках нету. Біздің ауданда көп балалар мен тұрмысы аз қамтылған отбасылар арасында баспана мәселесі жоқ. Барлығының өз үйлері бар. Ешкімде жалдап немесе уақытша баспанада тұрып жатқан жоқ. Мы проводим и буквально вот как только с первыми теплыми днями мы естественно у них ремонт проведем. Аудандық маңызы бар автокөлік жолдарын жаңарту биліктің басты назарында. Осы мақсатқа бөлінген 233 миллион теңге толығымен игерілді деп есеп берді әкім. Сонымен қатар жаңа жұмыс орындарын ашу басты жоспарларының бірі. Іске асырылып жатқан мемлекеттік бағдарламалар көзделген мақсатқа жетуіне оң ықпалын тигізеді. Бауыржан Қасымхан, Жасұлан Сыздықов, Қостанай телеарнасы.